Лина Арифуллина жұлдызыңды жағады. Әйгілі фабрика «Звезд» байқауының директоры қазақстандық жас орындаушылардан нағыз эстрада әртістерін жасап шығармақ. Енді ән салатын кез келген бала жұлдыз бола алады. Астанада детская караоке с Линой Арифуллиной атты жоба бастау алды. Аталма жоба 8 бен 16 жас аралығындағы жеткіншектердің өз таланттарын паш етуіне болады. Әрсенбі сайын Орда FM радиосының қолдауымен оқушылар сарайында әрбір балдырған музыкалық шоу әлеміне еніп, өзін нағыз орындаушыдай сезіне алады. Бүлдіршіндердің даусы мен әртістік қабілеттеріне Лина Арифуллина, Алмаз Кишкенбаев, Рустем Жүгінісов және Нұрлан Қоянбаев сияқты өз ісінің шеберлері баға береді. Әртістердің айтуы бойынша караоке мен ән салу ересек адам үшін де оңай емес. Қазылардың пікірінше ересектеу балалар тобында Әбілхайыр Ерғалиев үздік деп танылса, кішкентайлардың тобынан Жанель Қожамжарова оқ бойы озық шықты. Караоке шоу енді ғана басталғандықтан жобаны жасаушылар басқа қатысушыларға қайтадан бақ сынап көруге мүмкіндік береді. Финалда ересектер тобының жеңімпазын керемет сыйлық күтіп тұр, яғни ол өзінің жеке әнін жаздыру құқығына ие болады. Бұл шоу-бизнес әлеміне жасалатын үлкен қадам болмақ. Себебі Лина Арифуллина, Тимати, Елена Темникова, Нюша сияқты әншілердің жұлдызын жаққан тұлға, ал бүлдіршіндер арасынан шыққан жеңімпаз аялаған Астана атты телевизиялық музыкалық балалар байқауында өнер көрсетеді.